Құзыреттілік орталықтары бұл ең жақсы техникалық құралдардың шоғырлануы және осы жабдықпен жұмыс істеудің ең күрделі дағдыларын үйретудің заманауи әдістері. 2021 жылы Шығыс Қазақстан облысында 3 жаңа мектеп салынуда, оның екеуі Семей қаласында. Нысандарды жобалау кезінде оқушылардың қауіпсіздігіне баса назар аударылды. Жаңа мекемелерде бейне мониторинг, сондай-ақ оқушылардың кіруі мен шығуын бақылау жүйелер орнатылды. Техникалық және кәсіптік білім беру саласында облыста 7 жатақхана және 10 құзыреттілік орталығы салынуда. Бұл студенттердің тек теориялық білімді ғана емес, сонымен қатар практикалық базаға ие бола отырып, оқу орнын бітіргеннен кейін бірден жұмыс таба алатын кәсіпорындар мен колледждердің синтезінің бір түрі.